Француз тілінде 12 фраза. Салю, сәлем, салю. Қайырлы күн, бонжур, бонжур. Немесе қайырлы таң дегенде мағынасы. Сау болыңыз, au revoir, au revoir. Excusez-moi, кешіріңіз, excusez-moi. Қалайсың, comment vas-tu, comment vas-tu. Рахмет, merci, merci. Сені жақсы көрем, je t'aime. Өтінемін, s'il vous plaît. Бұл жерде яғни пожалуйста деген рахмет деп сізге біреу айтса, сіз пожалуйста дейтін болсаңыз, s'il vous plaît деп айтасыз. Кешіріңіз, pardon, pardon. Танысқаныма қуаныштымын, enchanté, enchanté. Жақсымын, рахмет, je vais bien, merci, je vais bien, merci.